Айлықтың негізгі мақсаты біріншіден біздің қала тұрғындарына медициналық көмекті қолжетімді қылу. Шалғай аудандарда тұратын қала тұрғындарына емханаға жиі бара бермейді. Бұл шара аясында бізде 50-ге шақты медициналық мамандар жұмыс істеп жатыр. Көптеген осмотрдан өттім. Бұл шара қарт кісілерге өте ыңғайлы болды. Жас келгеннен кейін ауырмайтын жер жоқ қой. Мынау аяқ ауырады, басқа ауырады. Біз енді анау Жұлдызға барамыз, сол жерде тұрып қанымызды тапсырып, оның нәтижесі 2 күннен кейін, 3 күннен кейін шығады. Сондықтан мына сразу шығарып бергенге біз қуанып қалдық.